Серик мырза, елдегі ахуалды көріп отырсыз. Осы жағдай туралы не ойлайсыз? Бұл дегеніміз биліктің халықтан қолын үзгені, алшақтап ара кеткені, жасанды әкімдер, жасанды депутаттар, жасанды ана үкіметтегілер міне өздерімен өздері болып кетті. Барлық экрандарда қазір деген бірлікте тірлік бір болайық, күшіміз бірлікте дейді. Кеше бейбітшіл заманда байлықты бөліп атқанда неге халықпен бірге болмадыңдар деген сұрақ қойғым келеді. Бетсіздер міне халықты бейбітшіл кезде тонады, аямады, халыққа билік хайуандық жасады. Ал енді қазір бүгін деген бәрі шақырып отыр. Әрине қазір бірлікке бару керек. Әрине қазір мына заңды сайланған билікті қолдау керек. Мына хайуандардан сырттан келген хайуандарға тойтарыс бірігіп беруіміз керек. А бірақ билік осыдан сабақ шығару керек. Халқын ұмытты. Міне соның зардабын шегу керек. Екінші жағы қабілеттері төмен. Мына генералдар ұры, парақор генералдар таныстықпен өскен, орындарын ақшамен сатып алған. Бірде-бір қызмет орды құқық қорғау органдарында қауіпсіздік комитетін қосқанда тегін бермейді. Бәрі сатылады, жұлдыздар сатылады, генералдың лампастары сатылады. Бұл масқара емес па? Мен осыны мәжілістің қауіпсіздік және қорғаныс комитетінің төрағасы болып жүргенде мен хат жазғам. Сол кездегі мынау қауіпсіздік ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшысы Аман Шабдарбаевқа, менің досым, жаңа келді, соған жаздым. Пәтер ескі мемлекет есебінен беріп жатқан ескі пәтерді 3000 долларға сол кезде сатады екен, жаңа пәтерді 8000 долларға дейін сатады өздеріндегі. Яғни ұлттық қауіпсіздік комитетінің ішінде парақорлық жайлаған. Парақорлық жайлаған. Бірде бір қызмет орны тегін берілмейді. Облыс генералдың лампасы сатылады. Оның генералдық қызмет сатылады бөлек. Тек лампасы арзанырақ тұрады. Ал егер оған қоса департамент басшысы болса, ол тіпті қымбат, миллиондардан асады доллармен. Білдіңіз бе? Бәрі орындарын сатып алған. Енді сол кейбір генералдар сол қазір тәртіп орнатамыз дейді. Кеше неге орнатпадым? Жастарды өсірмейді. Сол себептен осы ахуалды ескеріп, біздің осы мемлекетіміздің күйін осы жағдайға жеткізген парақорлық. Ең алдым осы оңбаған генералдардың нелер, бәрі бай. Енді андасында адалы да бар шығар арасында, бірақ басым көпшілігі парақор жегіштер. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшысы болған Кәрім Мәсімовті ұстады деген хабар естілді. Бұл туралы не ойлайсыз? Бұл туралы бұл ойлаймын. Кәрім Мәсімовтің бұған қатысып, былай айтқанда қылмыстық әрекеттерге сол енді бір ықпал жасауы мүмкін. Кедергі жасап, бірақ ол негізгі адам деп айтуға болмайды. Мұны елбасының өзінен шығып жатыр. Мен 2000 жылы парламентте отырып, тұңғыш президент туралы заң қабылдағанда айтқам, әй, Назарбаевтан Брежнев жасамаңдар, 2000 жыл. Сол себептен бүгін осы қатты қатты айтуға менің моральдық құқым бар. Өңкей таныстары, өңкей інілері, генерал, өмірді көрмеген кабинеттерде жүріп, со бәрі міне, бәрі миллиардер, оларға қауіпсіздіктің не керегі бар? Ал олар деген өздеріне ыңғайлы жаңағы беретіндерді шақырған. Алматының департамент басшысы да оңбаған қалалық департаментті сатып жіберген, оны естіген боларсыздар. Бұйрық шығарған. Ол үйлеріңе кетіңдер бе? Үйлерін бәрін таратып жібергенде бандиттерге жаңағы департамент есігін ғимаратын босатып берген, қару жарақ қоймасын жаңа бандиттерге берген. Бұған ұлттық қауіпсіздік комитетінің қатысы болуы мүмкін бе? Тікелей қатысы бар. Соның басшылар осының бәрін ұйымдастырып, қалай мақан орнатып, ары қаратай былай айтқанда Қасым Жомарт қуып жіберіп өздері отырып алмақ қой. Олар деген соңғы кезде бұл дайындықты көптен өткізіп отыр. Қасым Жомартты олардың бәрі уақытша деп қойған. Қасым Жомарт кішкене ақырын сол нығая берген. Білдіңіз бе? Мінез көрсетуге жеткен. Ал енді мына елбасы кішкене осалдағанын байқап, ол байқады. Қасым Жомартта да үндемей жүрсе де былай айтқанда мінезі де бар, билікті еркін бермейтін көрді. Бұлар деген баяғыдан дайындап келе жатқандарын қалай маған орнату. Ең негізгі ұйымдастырушы қауіпсіздік
комитетінің басшылары, енді аттарын ертең аталар. Қазір қоғамда осыған дейін Назарбаев қайда, неге мәлімдеме жасамайды деген сұрақтар болып жатыр. Сіз не ойлайсыз бұл туралы? Менімше деген ол бір сөйлеуге, бір былай айтқанда ой айтуға Назарбаев жарамай қалды. Сол себептен оның көмекшілері сасқанымен сол бар, соның атымен қорқытып. Бұлар деген баяғы заманда деген мына Назарбаев шеттетіп, ойбай сіз ұлысыз, сіз данасыз деп сөйтіп көтеріп, өздері қоршап, бір басқа пікірдегі адамдар жібермейді, барлық шешімдер дайындап алдына барып, қолдарын қойып, былай айтқанда Назарбаевтың атынан Тимуры бар, осы кім Кәрімі бар, қызы бар, солар деген Қазақстанды билеп отырды ғой. Мына деген ойыншық қуыршақ болып кетті. Осы мен талай айтқан. Өзінің бір інілері шапырақтар жинап алған, неғыласыз осы бұзауларды. Нұртай, Ахметжан, тағы да басқа мүмкін бұзаулар. Бұзаулардың қылығы. Халықты ойлауға шамасы жоқ. Мемлекеттікті ұстауға қабілеті жоқ. Ақша жасау қарын бар. Алдын күні президент Тоқаевтың үндеуінен де естідік. Горе активисты, так называемые свободные СМИ деген сөздер шықты. Батыста да көріп отырмыз, яғни бейбіт митинг деп шыққандар бар. Қазір қарап отырсақ, үкіметтің айтып отырған үндеулеріне қараған кезде бәрінің ортасына бір тең белгісін қойып жіберген секілді. Бұл мынау контртерроризм операциясы үлкен науқан болайын деп отыр, және сол науқан аясында құқық қорғаушыларды, азаматтық белсенділерді, қоғам белсенділерін, сондай-ақ тәуелсіз баспасөздерді қудалау болмай ма? Жасамақ болмақ. Себебі мына ұрылар, осы жағдайға кінәлілер, әкімдер, ұры әкімдер. Әкімдер деген ел алдына шығып екі ауыз сөз айта алмайтын әкімдер. Ойлағандар тек байлық, бәрі шіріген байлар. Білдіңіздер ме? Міне солар деген өздерінің ертеңін ойлап атыр. Осыны пайдаланып кетіп оларға қарсы сөз айтатын, сын баспасөзде айтқан солардың бәрін былай айтқанда мүмкіндік болса солар жойып құртып алу. Осы қалаймақанмен бірге оларды да халық жауы атау. Бұл өте теріс. Сол себептен менің енді біз деген Тоқтар Әубәкіров екеуміз келісіп Тоқаевқа сұранғанымызға 4 күн болды. Осылар нәрселерді айтқымыз келіп еді. Бізді қабылдамай отыр Қасым Жомарт. Көмекшілер жібермей отыр. Білдіңіз бе? Тура Назарбаевтың қатесін Қасым Жомарт қазір қайталап отыр. Кімдер керек? Жас майорларды тарту керек. Саакашвили Грузияда істеді ғой, тұр сондай жасы. Таза майорлар, 30 жастағы жігіттер. Ал бір генералдар, адал генералдар да бар шығар. Соларды комиссия көпшілікке салып, адал білімді мемлекетті ойлағанда ақылшы ретінде қалдыру керек те, қалғандарының қуу керек. Бірінші Тұрғанбаевты қуу керек. Не бітіріп отыр? Мынау деген жылдар бойы дайындалған дүние. Соншама адам қатысқан. Олардың да барлау нелер бар ғой, үйімдары. Иә. Судьялар белшесінен батып отыр. Сот жүйесі бізді Қазақстанда барақолқы болып кетті. Соған енді біз қалай болады? Егерде Қасым Жомарт өзгерістердің бәрін осы аналардың орнына өзінің туысқандарын тартса, ол мына Назарбаевтан ешқандай былай айтқанда айырмасы болмайды. Халыққа билік беру керек. Қалай жетеміз? Мына оңбаған ұры басшылықтан, жүйеден қалайша біз арыламыз, құтыламыз? Ескі конституцияға референдум арқылы баруымыз керек. 93 жылғы конституцияны қайтарып, мажоритарлық негізде халық депутаттарды сайлап, жаңа депутаттар. Мынау деген бүгін 11 күні деген ертең бірсі күні мәжіліске барамын дейді. Кім жүрді? Кәрімнің адамдары, Тимурдың адамдары, Дариғаның адамдары, Болат Назарбаевтың адамдары. Бір адам жоқ халықтан келген. Бәрі деген клоундар, аналардың айтқандарын орындап отыр. Солардың алдына барып, Қасым Жомарт енді есеп береді. Кімдер олар? Қуу керек. Олар халықтың өкілдері ме? Өкілдері емес. Сол себептен осыға бару керек. Мына сатқындарды бір күн күттірмей жоқ қылу керек. Олар деген ақырын есін жиып алады да, кімді Қасым Жомарттың айналасына кіріп алады, анау жақсы, мынау жаман, журналистерді де, басқа пікірдегі де, азаматтарды. Тоқтар Әубәкіровті қабылдамауға қандай енді қалай, халықтың сүйіктісі. Мүмкін енді бір нәрсені дұрыс айтпаса, көп нәрсені дұрыс айтады. Халық деген Тоқтардың сөзін күтіп отыр. Балташ Тұрсынбаевтың сөзін күтіп отыр.
Kuttuğadan Seydahmet'in sözünü kütüp otur. Jasaral Kuanşalin, Aziz Aldam Jarif, ben bile. Ana o jas çigitler var, blogerler, solardı kabıldap kerek. Aydos Sarım osu blogerlerge katty şüylükte suhbatın kördiñiz be? Kanchama auditoriyası bolsa da olardı osu oktuñ astına itermelegenderdiñ katarında solar da bar, olardı 10-15 yılga sottaw kerek dedi. Blogerlerdiñ blogeri var. Арандатуучуга чакырды мы? Чакырып сол итерди мы аны далилдеу керек. Далилдеу керек. Эң алды менен бийликте отурган, халкын саткан генерал министрлерди соттоо керек. Потому что. Ойларына келген истеп отур. Казакстанды тоногон ким? Блогерлер ме? Журналисттер ме? Аны тоногон болсо саткын бийликтегилер. Кеше биз ол Токаевтин үндөвүн, сосын Aydos Sarım'ın köylemde sıkıntı tındadık, özgüde deputatlar söyleyip jatır. 11-ci, onlardan da sırap jatır, 11-ci kantar günü ne aytılat degen әңгіме төңірегінде болып jatır da meselen bir. Көбіне Ұлттық қауіпсіздік комитеті күш құрылымдарының реформасы bir. Екінші, әлеуметтік экономикалық пакеттер туралы айтып отыр. Саяси реформа туралы сөз айтып отқаны жоқ, байқалып отқан жоқ, көп айтып отқан жоқ. Бірақ сіз айтқан мажоритарлық жүйеге оралуды талап етіп отқандар өте көп қазір. Өйткені жаңағы көп адам сарапшылар да айтып отыр, саясаттанушылар да айтып отыр, адамдардың қазақ қоғамында адамдардың саяси өмірге араласуы шектеліп қалды. 2007 жылы мажоритарлыдан пропорциялық жүйеге көшті. 2018 жылғы сайлау туралы заңмен мәжіліс түгіл мәслихаттың өзі партиямен сайланатын болды. Ал партия дегеніңіз ол жеке адамға дауыс бермейді. Жеке адам сайлана алмайды және жеке адамға дауыс бере алмайды. Оның үстіне бізде бәрі пропорциялық жүйе дейді. Пропорциялық жүйенің ішінде Қазақстандық жабық тізім әдісін ұстанады. Яғни біз түсіндім мындарға. Иә. Енді сұрақ билік қазір Қасым-Жомарт Тоқаев ертең осы қадамға бара ма? Халық бұл талаптың айтылып келе жатқанына көп болды. Бірақ мына жағдайда бара ма? Әлде тек күш құрылымдарын күшейтумен және әлеуметтік пакетпен шектеле ме? Не себептен мына Назарбаев жаңа өткен билік осы парламентті былай айтқанда жоқ қылды? Өңкі жасанды парламент тағайындалған депутаттар. Парламентке халық өкілдері келсе, мылалардың ұрлығын ашады. Бұлар деген ұрлаған байлықтарын сол былай айтқанда сақтап қалу, ұрлықтарын жасыру, қылмыстарын жасыру мақсатында саяси реформаларды тек қана айтады да, нағыз саяси реформаларға бармады. Егер де Тоқаев саяси реформалар ең алдымен мына парламентте мажоритарлық бір палаталық парламентке апармаса, сондай не бастамаса, ешқандай Назарбаевтан айырмасы болмайды. Қазір Тоқаевтың мынандай бір мүмкіндігі бар. Осы сәтті пайдаланып, халыққа билікті беру керек. Сайлау арқылы беру керек. Еркін, таза сайлау. Соған бара ма? Әзір мен көріп тұрған жоқ. Мен өзім үндеуімде осы туралы жаздым. Ертең бару керек. Ертең біз халықты былай айтқанда бейбітші жолменен көтеруіміз керек. Ең негізі 11-де саяси реформалар, сөз бостандығы, сайлау таза болу керек. Әкімдерді халық сайлау керек. Мына әкімдерді не қыламыз? Сөз айта алмайды. Сөз айта алмайды. Іс айта алмайды. Әкімдерге кіру ақша. Бір мемлекеттік қызметтерді тегін жасамайды. Бәріне ақша алып отыр. Парақорлық басып кетті. Атазаң жоқ. Ал енді сайлау өз басшыларын, депутаттарын сайлай алмаған халық, ол тәуелсіз емес. Ол тәуелсіз емес. Біздің халық мына сатқын жегіш биліктің боданы болып қалды. Бізде жоқ тәуелсіздік. Әнеугін тәуелсіздік билікке кешегі желтоқсандықтар да барып, бір кеуделеріне темір таққанына, медаль таққандарына мәз болып жатыр. Қайдағы тәуелсіздік? Жоқ. Дауысы жоқ. Иә. Халыққа деген билігі жоқ, не жоқ, ол қандай? Сол себептен сіздер өте мәне сұрақты дұрыс қойып отырсыздар. Радио Азаттыққа мен өте ризамын, жан жақ. Ал мына біздің мемлекеттік телеарналар, өңкей кешегі клоундар қайтадан соның ішіне кіріп алған. Бір басқа пікірдегі адамдарды өрге шығармайды. Неге? Жаңа айтқан азаматтар шығар. Неге мені шақырмайды? Мен 6 рет депутат болдым. Мен арымды сақтадым, тазалығымды сақтадым.